Новый виток в деле таинственной смерти начальника Исатайского РУВД Алтынбека Куйбадуллина. Месяц назад его нашли повешенным, а несколькими днями ранее странного самоубийства сотрудники Финпола задержали Куйбадуллина якобы за получение взятки, состоящей из суммы в 250 тысяч тенге и 3 килограммов икры. Куйбадуллин, вы видите надписи? Взятка ДБКП раз и желтое свечение на денежных средствах. Видите? Угу. Что вы можете по этому поводу пояснить? Пояснение. При аресте Куйбадуллину стало нехорошо, и его с диагнозом тахикардия и гипертензия доставили в больницу скорой помощи. Оттуда он, впрочем, сбежал, воспользовавшись форточкой в туалете. А уже через 3 дня его тело нашли повешенным на одной из строек города. Финпол постарался списать смерть на самоубийство, но тут вдруг заговорила жена покойного. Каждый полицейский жолдасым Алтынбекті 16 сағат бойына заңсыз ұстап отырды. Сол уақытын ішінде маған Алтынбек жолдасым бір телефоннан маған хабарласып, 100 мың ақшы доллар ақшасын жинауын өтінді менен. Мен ойлаймын, сол күні жағы қаржы полициясы Алтынбектен 100 мың доллар ақш доллар көлемінде жаңа ақша талап етті деп ойлаймын. Менде 16 сағат бойына ұстамайды, ешқандай жаңағы протокол толтырылмағасын, сол негізінде бір жеңілдік жасау, жеңілдік жасаймыз деп жаңа шарт қойды ма? Провокационное заявление жены погибшего, вероятно, перевернет с ног на голову изначально сфабрикованное на Куйбадуллина дело. В отношении сотрудников финансовой полиции уже начат процесс по незаконному задержанию. У адвоката полицейского есть претензии как к Финполу, так и к следственным органам. По словам Максута Таленбаева, с момента возбуждения уголовного дела прошел месяц, а следствие так и не сдвинулось с мертвой точки. Адвокат ретінде. Айтайын дегенім, жаңағы менің талабым негізгі бұларға қойып отырған, енді басында 346-ның бірінші бөлімімен іс қозғады. Бұл заңсыз ұстау деген статья. Енді бұл статьяның 3-ші бөлімі бар. Ол заңсыз ұстау ауыр жағдайға келіп соқтырған деген. Мен сол 3-ші бөлімде аударыңдар деп соны қайта-қайта прокуратураға жазып отырмын. Соны себебі кісі өлімі бар. Кісі өлімі болғаннан кейін енді 3-ші бөлім екені оны айдан анық. Финполе, разумеется, обвинения родственников опровергает и говорят, что никто у Куйбадуллина денег не требовал. Қаржы полициясы қызметкерлерінің қылмыстық істі қысқарту үшін ақша талап етті деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Қазіргі уақытта Исатай аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлерінің қатысты қылмыстық іс арнайы прокурорлар басқармасымен тергеулуде. Акжибек Сабыргалиева намерена наказать виновных в смерти мужа. Она уверена, таковые точно есть. Срок за взятку в виде икры и 250 тысяч вряд ли бы оказался настолько велик, что загнал бы ее мужа в петлю.